болсақ, Батыс Қазақстан облысында ақбөкен мүйізін сатып, оңай олжаға кенелмек болғандар азаяр емес. Жыл басынан бері өңірде заңсыз аңшылық дерегі бойынша 30 құқық бұзушылық тіркелсе, оның 17-сі киікке қатысты. Жуырда Бөкей Ордасы ауданында жедел іздестіру шаралары кезінде 366 дана киік мүйізін өткізбек болған тағы бір жергілікті тұрғын қолға түсті. Қазір Қылмыстық кодекстің 339-ші бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу алды амалдары басталды. Күдіктінің кінәсі дәлелденсе, 3 жылдан 5 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айырылып, бар жиған тергені тәркіленеді.